И начнем выпуск с брифинга службы центральных коммуникаций. Прямо сейчас спикеры расскажут о работе волонтеров в период паводков. Макпал, приветствуем, передаю слово. Армыстар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Су тасқында қарсы кезеңдегі еріктілердің жұмысы туралы сөз сөйлейтін спикерлерімізбен таныстыра өтейін. Камарова Гүлжәмиля, ұлттық волонтерлік желі заңды тұлғалар бірлестігінің өкілі. Және де Анарбаева Бағдат Бекболатқызы, Алматы қаласындағы волонтерлер фронт офисінің басшысы. Гүлжәмиля ханым, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Национальной волонтерской сетью на сегодняшний день продолжается работа по общей координации волонтерских сил. Собирается информация посредством региональных фронт-офисов волонтеров, а также партнерских организаций на местах. Действует единый колл-центр по номеру 708-706-42-42, по которому мы принимаем обращения от всех граждан, в том числе от пострадавших от паводков, так как мы сейчас запустили акцию по оказанию бесплатных юридических услуг. Каждый, кто нуждается в подобной консультации, может обратиться также по данному номеру. В целом ситуация по республике следующая. Задействовано уже на текущий момент более 43 тысяч волонтеров и добровольцев из числа местного населения. На штабах по сбору и сортировке гуманитарной помощи, которые действуют в 16 регионах республики, собрано с начала паводков по сегодняшний день более чем 6600 тонн гуманитарной помощи. Из них 4000 тонн уже отправлены в пострадавшие регионы. Волонтеры продолжают оказывать необходимую помощь в тесном сотрудничестве с местными исполнительными органами власти, акиматами, ДЧС и так далее. То есть в числе работ продолжаются мероприятия по наполнению мешков инертными продуктами, как песок, к примеру, да, грунт разный, для препятствования затопления населенных пунктов. Помимо этого, помощь ДЧС по водооткачке из домов, где уже вода отошла. Это также организация горячего питания для эвакуированного населения, для сотрудников спасательных служб, для военнослужащих. Организация досуга в эвакуационных пунктах для детей и так далее. Рахмет. Бағдат Бекболатқызы, сіз тікелей байланысасыз, сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Алматы қаласының волонтерлер фронт-офисі жұмысын жалғастыруда. Қазіргі таңда біздің осы волонтерлер фронт-офисінің негізінде гуманитарлық көмекті жинау пункті жұмыс істеп жатыр. Жұмыс бізде күнделікті, демалысыз, таңғы сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін жалғасуда. Жалпы айта кететін болсақ, бізде қаламыздың тұрғындары, кәсіпкерлері, волонтерлері өте үлкен белсенділік танытып жатыр. Қазіргі таңда пункттің негізінде бізде 200-ден астам волонтерлер, 100-ден астам курсанттар, сонымен қатар 30-ға жоқ ірі волонтерлық ұйымның күштері жұмылдырылған. Осы күнге дейін біздің қаламыздың тұрғындары волонтерлердің күшімен 430 тоннаға жоқ гуманитарлық көмек жиналып өңірлерге жіберілген болатын. Одан бөлек қазіргі таңда гуманитарлық көмек жиналу бойынша жұмысымыз жалғасуда. Сонымен қатар айта кететін болсақ, қазіргі таңда барлық осы зардап шеккен өңірлермен байланыстамыз. Күнделікті қажеттіліктер бойынша ақпаратты жаңартып, сол бойынша жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Бұған дейін біздің осы қаламыздың еріктілері Орал қаласы, Атырау облысына барып көмектесіп қайтқан болатын. Сонымен қатар қазіргі таңда осы қазіргі сұранысқа байланысты гуманитарлық көмекті жалғастырып жатыр. Осыған орай бізде қазіргі таңда еліміздің ірі авиакомпаниялар, кәсіпкерлерді осы жиналған көмегімізді тасымалдау бойынша, осы өңірлерге жеткізу бойынша үлкен қолдау көрсетіп жатыр. Күнделікті біздің гуманитарлық көмегіміз авиарейстермен, сонымен қатар жүк көліктерімен осы өңірлерге жіберіліп жатыр. Рахмет, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, көмек қолын көршілес Өзбекстан елі де көрсетуде, созуда, яғни Өзбекстан су тасқынан зардап шеккен қазақстандықтарға гуманитарлық көмекпен 15 жүк көлігін жөнелтті. Гуманитарлық көмектің ішінде азық, түлік, киім-кешек, көрпе, жасық және де тағы да басқа қажетті заттар бар. Құрметті әріптестер, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта тікелей эфирде жүздескенше.